Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабақ қорытындылау 142-ші сабақ. Алған біліміңді жинақтап қорытындылаймыз. Бірінші есепке назар салайық. Расатхана орналасқан қаланың атын есептеу арқылы тап. Расатхана қай қалада орналасқан екенін білу үшін есепті оқиық. Таулы үстірттегі астрофизика институтының расатханасы теңіз деңгейінен 1450 метр биіктікте орналасқан. Бұл институтты құруға 1941 жылдың 21 қыркүйегінде Мәскеу мен Санкт-Петербургтің астрофизиктер тобының келуі негіз болды дейді. Енді есеп шешейік. Бала мына жерде есептер тұр, сандармен. Осы есептер шешу керек. Қазір көрсетейін, түсіндіре. Номер бірінші есепте L бізде 1067 болды. L балалар 1067 болды. Сонда мына екеуі балалар. Ал келесі A-ны шешейік. А балалар міне 44 көбейту 11 тең 484. 484 еді, міне осы. Осы L 1067, А 484. Келесі Т 77 көбейту 11 дейді. Жауабын көрейік. 77 көбейту 11 тең 847. Т 847 дейді, міне осы. Келесі А 29 көбейту 11. 29 көбейту 11 тең 319-ға. 319 мынау. Не Аға осы тең. Ал Ыға көрейік. Ы 46 көбейту 11 тең 506-ға тең. 506 міне балалар. Ы осыған тең. Мді көрейік. М 17 көбейту 11 тең 187. 187 балалар міне. М мен осы. Сонда балалар қазір қаланың атын жауабын көрсетейін. Міне Алматы деген сөз қаланың. Расатхана Алматы қаласына орналасқан екен, балалар. Ал балалар келесі екінші есепке назар салайық. Салыстыр, жұптық жұмыс. Салыстыр 9-дан 5 қосу 9-дан 2. Ал оған салыстыратын санымыз 9-дан 1 қосу 9-дан 4. Келесі 20-дан 7 қосу 20-дан 4. Оған салыстыратын санымыз 20-дан 1 қосу 20-дан 2. Келесі 8-ден 2 азайту 8-ден 1. Оған салыстыратын санымыз 8-ден 5 азайту 8-ден 2. Келесі 30-дан 8 қосу 30-дан 3. Салыстыратын санымыз 30-дан 8 қосу 30-дан 2. Ал бұл 4 есептің жауабын сендерге көрсетейін. Балалар міне. Біріншісінде мынаны бірінші есепте баламыз. Бұл жерде 9-дан 7 шығады. Яғни 7 саны шығады. Алдындарын қосқанда осылай. Не? Жауаптары. Келесі үшінші тапсырма көшейік. Үшінші тапсырмада тәжірибелі велосипедші Алматыдан 100 км қашықтықтағы асты түрген шатқалында орналасқан расатханаға 4 сағатта жетті. Қайтар жолда ол жылдамдығын 5 км сағатқа азайтты. Ол қайтар жолға неше уақыт жұмсады? Балалар оны білу үшін үштің тапсырмасы. S деген бұл бізде арақашықтық. S тең арақашықтық 100 км-ге тең. Ал уақыт Т болса 4 сағатқа тең. Қайтар жолда жылдамдығы 5 км сағат азайтты дейді. Бізде негізгі сұрақ ол қайтар жолға неше уақыт жұмсады деген сұрақ, Ал оны осы үшін қазір шешуін айтамын. Бірінші В тең S бөлу Т тең 100 бөлу 4 деген сөз 25 км сағат болды. Сонда 100-ді 4-ке бөлсек 25 км сағат екен. Яғни арақашықтықты уақытқа бөлеміз. 25 км сағат бара жатқан кездегі жылдамдық, бара жатқан кездегі жылдамдық екен. 25 км сағат ол. Енді 25 азайту 5 тең 20 км сағат. Бұл қайтар жолдағы жылдамдық. Балалар Т тең S бөлу В тең 100 бөлу 20 тең 5 сағат. 100-ді 20-ға бөлсек 5 сағат шығады. Сонда жауабы қайтар жолға 5 сағат жұмсады.
Ә есебіне көшейік. Арақашықтығы 1332 километр болатын екі қаладан бір-біріне қарама-қарсы бағытта екі автокөлік шығып 9 сағаттан кейін кездесті. Бірінші автокөлік 70 км сағат жылдамдықпен жүрді. Екінші автокөлік қандай жылдамдықпен жүрді? Балалардың арақашықтығы тең 1332 км. Уақытты тең 9 сағат. V1 яғни жылдамдықпен бірінші жылдамдықпен жүрген көлігіміз 70 км сағат, ал V2 белгісіз, яғни екінші машинаның жылдамдығы белгісіз. Соны табу үшін не істеу керек? Бұл жақ тең S бөлу T тең 1332 бөлу 9 тең 148 км сағат. Екінші амалда V2-ні табу үшін V1 мына екеуі ауысып кетті, кешіріңдер балалар, ауыстыр. Сонда V жақ азайту V1 тең 70 тең бұл жерде 148 азайту 70 болатын. Кешіріңдер, мен шатастырып алдым, ауыстырып тұрмын мыналар. 148 азайту 70 тең 78 км сағат. Сендерден өте қатты кешірім сұраймын. Мен сендерге түсіндіріп жатырмын, бірақ та қате жасап жүрмеңдер. Мен және қателесіп кеттім өзім. Жауабы екінші автокөліктің жылдамдығы 78 км сағат. Сонда балалар, үштің әсінде екінші автокөлік 78 км сағатпен жүріпті. Келесі номер 4-ші есеп. Бірінші теңдеуді назар салайық. Сол жағындағы өрнекті шамдап теңдеулер шығар дейді. Ал шамдап шығарайық. Бірінші 3x қосу 83x қосу 100 тең 960. Ал көрейік балалар. Міне номер 4-ші есеп. 3x қосу 83x қосу 100 тең 960. Бірінші, осы x табылу керек, сонда өрнектің мәні шығады. Бірінші, осы екеуін қосып аламыз. Сразу қосамыз, екеуін жерде мәні уже тұр. 86x болады тең 96 азайту 100. 86x тең 860. 960-тан азайтамыз 100 яғни. Кешіріңдер балалар, шатастырып тұрсам, тең 860 болады. Ал біз x-ті табу үшін, міне, осы x-тар табу үшін 86x тең 860 енді x табу үшін 860-86-ға бөлеміз. Бұл кезде 10 шығады. Сонда x 10 болады. 3 көбейту 10 қосу 83 көбейту 10 қосу 100 тең 960. 960 тең 960 шықты балалар. Сонда бұл бірінші жүйенің жауабы 960 шықты. Ал келесі екінші есеп 450 бөлу жақшаның ішіндегі 4m азайту m. Жақшаны жабылды тең 3. Балалар, бұл тура дүниеге ұқсаған, міне осы жауабы. Жазып алыңыздар. Номер 5-тің асы. Әлия өрнектегі амалдардың орындалу ретін дұрыс көрсетті ме? Қатесін түзетіп, өрнектің мәнін есепте дейді. Ал көрейік. Мен қасындегі жауабын айтамын. Балалар, бұл өрнектің жауабы, яғни немесі. Балалар, қазір бұл жерде Әлия қате жазды ма тексерейік. Деп кім ойлайды балалар? Әлия дұрыс жазып па? Не? Осылай жауабы. Сендер өздерің комментарияға жазып кетіңдер, сендерге дұрыс болды болса. Ал 5-тің әсін ауызшаға оралайық. 5-тің әсінде амалдардың орындалу ретін анықтап, өрнектің мәнін есепте дейді. Бесіне қазір көрсетіп жіберемін оны жауабын. Балалар, бірінші есепте бірінші амал, екінші амал, үшінші амал, бұл да осылай. Ал сендерге жай ғана жауабын айтамын. Тең қанша болатынын, бірінші амал, мысалы, бұл жерде қанша шығатынын өздерін есептейсіңдер. Бұл жерде баған түрінде өздерін білесіңдер. Қазір мен сендерге жауабын айтайын. Балалар, біріншісінде қанша болады? 449.727. Екіншісінде 38.109 болады. Балалар, 6-шы есепке қарайық. Амалдардың орындалу ретін анықтап, өрнектің мәнін есепте дейді. Ал балалар, мен сендерге жауабын айтайын. Не балалар, бұл номер 6 есеп. Не? Барлығының жауабы өздерін түсініп білдіңдер деп ойлаймын. Келесі есеп.
Балалар, бұл 7-ші есеп және 8-ші есеп, 9-ші есеп өте оңай, өздерің осыны шығарасыңдар деген ойдамын, және 10-ші есепті. Сендерге 7, 8, 9 және 9-дың асы, сосын 10-ші есеп оңайға соғады деп ойлаймын. Келесі үй жұмысы, үй тапсырмасын, яғни 11-ші тапсырманы енді көрсетейін. Бұл жерде сұрағы есепте өрнектеп көр дейді. Есепте өрнек құрып көр деген сөз. Оның мәнін тап дейді. Шағын қалашықтың балалары расханаға бару үшін вокзалдың кассасынан бет алды. Олар отырып баратын жалпы вагонға билет сатып алмақшы болды. Теміржол вокзалының кассасында бір күнде 22 000 билет сатылды. Олардың 278-і купенің билеттері, ал плацкарт вагонның билеттері купеніңкіне қарағанда 3 есе артық. Қалғандары жалпы вагондардікі. Жалпы вагондар қанша билет сатылды? Бұл жерде жалпы сұрақ, жалпы вагондарға қанша билет сатылды? Балалар, мына жерде осылай. Мына жеріне асына бір жеріне жас қойсыңдар болады. Жалпы вагондарға қанша билет сатылды деп қысқаша жазсаңдар болады. Не балалар? 278 көбейту 3 тең 834. Бұл плацкарт билетінің саны. Келесі 278 қосу 834 тең 1112 шығады. Енді 2000 азайту санды азайтасыңдар. 1112-ні тең 888 болады. Жалпы вагонның саны бұл. Келесі өрнек құрдым мен өзім. 2000 азайту 278 көбейту 3 қосу 278 тең 88 осы. Не балалар? Сонда жалпы вагондардың саны 888 билет сатылған, е? Ал балалар, енші сау болыңдар. Келесі 143-ші сабақта бірге жүздесеміз.